Кеше Жамбыл облысы Байзақ ауданында жойқын жарылыс болды. Екі кештің ортасында елдің есін алған жарылыс бірнеше рет қайталанды. Салдарынан жақын маңдағы ауыл тұрғындары түннің бір уағында бет ауған жерге бас сауғалады. Апатты жағдайға байланысты бүгін Қазақстан Республикасының қорғаныс министрі және облыс әкімі Бердібек Сапарбаев баспасөз брифингін өткізді. Жарылыс салдарынан ауруханаға түскендердің ішінде жағдайы ауыр 6 адам жатыр. Жалпы жарылыстан зардап шеккендерге жедел медициналық көмек көрсету үшін 37 медициналық жәрдем бригадасы, оның ішіне 3 медициналық авиация бригадасы жұмылдырылды. Біздің дәрігерлік салаға 88 адам өздерінің өтініштерін білдірді. Оларды біздің қалалық ауруханада, Байзақ ауданының орталық ауруханасында оларға тиісті медициналық көмек көрсетті. Сол көмектің нәтижесінде 60-тай адам жеңіл жарақат алған үйлеріне қайтарылды. Қазіргі таңда тек қана Тараз қалалық орталық ауруханасында 28 адам жатыр. Оның 6-ауының жағдайы орташа ауыр, бірақ олардың өмірлеріне ешқандай қауіп жоқ. Түндегі ақпарат бойынша апат болған аумақтан эвакуацияланған тұрғындарға арналып облыс орталығынан 400-ден астам орын дайындалған. Қосымша 1000-ға жуық орын дайындау мүмкіндігі қарастырылған. Айта кетейік, 26 тамызда шамамен кешкі 19:00-де Жамбыл облысының Байзақ ауданында орналасқан әскери бөлім қоймаларының бірінен өрт шығып жарылыс болды. Бұған дейін жарылыстан 66 адам зардап шеккені хабарланған болатын. Өрт салдарынан белгіленбеген заттар жарылды. Өртті сөндіруге бөлімнің өрт сөндіру командалары шынжыр табанды өрт сөндіру машиналарында тартты. Оларға Жамбыл облысы бойынша төтенше жағдайлар департаменті өрт сөндіру жасақтары көмек көрсетті. Жанар Сырымқызы, Ақтамбер Дәбітаев, Мирас Өмірзақ, 77 News.